Хазрет Эмлена Кумуковлар айелерін 1982 жылда түзгенлер. 42 жылдың ішінде олар бірде қолықсыз ұлдырманылар. 4 балады өстіргенлер. Олардың бәрісіне де йоғары білім, емтолы тәрбия бергенлер. Сосы язғы күндерді атасы мен анасына қонаққа олардың екі қызлары балаларымен келгендер. Иконлары Заира айелі мен Еркін шаһарда яшайды. Ол 3 баладың анасы. Кішкейлері Ставропольде, оның да 2 баласы бар. Икон ясылары Керудің Муравленко қаласында айелімен яшайды. Ол полициядың капитаны. Кішкей олары елінде үйленмеуін. Ол атасы анасымен бірге яшайды. Кумуковлардың айелерінің насыбының сыры олардың алдында игі үлгі болғанында. Хазреттің де Ленадың да ата-аналары икон айелер түзіп, 50 жылдан артық бірге яшағанлар. Хазрет Кумуков икон өктемлікпен өз ата-анасын есіне алады. Кумуков Яндек Азиш. Соңы елларды учитыл ол өткен еді. Орадан алдын тоқтамыста туған. 19 год. Ну, біраз ерте туған ма нетен еді. Ну, қағытлар ауысып нетіп 19 год болды. Онан Арженетицевский не тұтылып, 39 годта оқуға кетіп, қауға кетті. Қауғадан кеш келді, 46 жылда келді. Литомирде, со Украинада біраз резистент атам. Онан қайтып, онан келіп, ну, атам мен анам распай тұрып, бірер балаларыған еді қолларында. Анамда қызы бар еді, мен сөйлеуге Камбарова, иконы ратын ептем. Орадан ақамылында Шамил Жамбекович деп. Оралға шүкір яшайлар бар иконы. А біз ата-анамыздан, мына немізден 6 адам, 6 бала болып тұлдық. Қауғадан соң атам қауғадан соң етіп, анамын атам расты да. Сол қауғадан соң екеулер асқаннан соң, мен Ноғайша айтқан қабарман кенжапай боламын кішкелерімен. Соңғы туған кішкелерімен. Ну, сол яшауда қайтып айтайын сонымен. Ақам мені оқытты, мен құтылдым Алақауын, 8 класс оқытым. Оннан соң, ну, оған дейін еміз возможность болмай, заман еміз училище түстім. СПТУ бізде. Шахарский СПТУ-ды оқытылдым. Оны ару оқып құтылдым да, сол ару оқыған үшін мені мастер болып қалдырдылар. Ну, мені ана жаққа оқыта алмадым, техникум институты оқыта алмадым. Көтерісті сөйле айтатын, сенде образованиең бар, өнерің бар деп құтыла алмадым. Оған біз екеуміз таптық бір-бірімізді 82 жылда. Оған Северге кеттік, Аптенге. Сонда міне икон ясымыз туды, Кумуков Заур деп икон ұлым бар. Сөйле Северді полицияда қолға түседі. Аллаға шүкір көтерзатты жарым, кеншейім де бар. Ал екі қызым, орзан екі қызымыз бар. Со, неткенен сон, қайттық. Себебі біраз... Климат келісімі. Аға келісімі қайттық. Пласавхозға құлыққа түстім. Шофер болып. Шофер болып құлық отып, ару балаларымыз туды, үшінші баламыз туды, дөрінші тұрмай. Бізге мұна үйді берді пласавхоз. Көп нелері құлық отып, пласавхоз шашылмай, шашылаяқ заманда, уже заман мына 94-тар үйгөттанан сүн, 99-тар үйгөтка дейкім бір еттін, 2000-тар үйгөтка дейкім. Онан сахарный заводқа көштім. Сахарный заводта басында ахрана күштім бар затты айтайын. Онан сүн мені замначальника цеха механизация деп салдылар. Сонан сүн 11-ші жылға дейкім құлық оттым. Онан көштім басқа құлыққа, сол заводта басқа құлыққа көшірділер. Сөйледі құлық отамен, со заводта, ну, договор мен, уже пенсионермін, пенсияға шыққанбыз, просто шақырса, инженер по эксплуатации тек. Сол заводтың нелерінен, ну, буряк принимайтып, сөйтеміз орда, ярдан етіп қолға отырмыз. Тұна дей менің яшауым сөйлі. Бегару, мен сол мені атаңыз, анаңыз қайтып тәрбиелағандар, не затқа үйреткендер, яшауда әдем қайдай болмаға керек деп сізге айтқандар, бүтінді оқытушы болған болса, сіздің төңірегіңізді тек сіз туу басқа балалар да болғандар олармен бірге өскөзсіз де ашы атам мүшіл етті ол
өмір ешуда үйреткен, мен маға сөйлесе оны айтадылар. Сен мені етесін, образованиең жоқ, нең жоқ, инженер болып айт етесің. Со атам үйреткен мен, Алла шүкір. Өмір ешуда со үйреткен, оқуынды, язуынды, сайыуынды етіріп, мені зөлемен чертежлар тетемен, Алла шүкір көтезаттылар тетемен, без высшее образование, без техническое образование. Етемен қолу, шақырғанымын айтқан сөзімен. Анамыз басында ашы комсомольский активистка болған, секретарь комсомольский организации болған, до қалғадан алдын. О, вообще бізде бек янып бар, бек сүйімлерден бәді. Біреуге бір сөзі айта алмаз, яман сөз. Біреуге нетпей бізді көтерейді. Кетсең, елға шықсаң, қай заман келесің. Өмірі яшығыда кетемін, елға көп үргемін. Басы қоздан, ғороттарға нерге көп заттасығамын, бінен ауды балларыма қарап тұрған. Анамға кіріп кететінім, атамға қайтсамды орға көретінім. Мында көшкенімді, көшкенен сүнді, мында көшпей тұрыпты. Сөйті бор, бізді бек саулаймызды үйреткен. Біреуімізден әтпей, саулаймызды, біз үйрек үйкім, бір-бірімізді бек сүйеміз. Көті қайтайты. Менді бек сүйедір ол. Кенжапай болсамды, сөріні бұғын-бұғын келейкім. Хазірет деп атаған атам шақырып, я қардашларымға, нәрімге, бір-бірімізге ярдам етіп, сыйлап, яшаймыз, Алла шүкір. Сау болыңыз. Мұнда Лена, оғадыр ел бірге яшау еңілті ол. Мұнда қайтып яшайты анайдыңыз, қайтып бір-біріңізді аңлайты анайдыңыз, бір-біріңізге мұнда тіреу болып тұрғасыз осы елардың ішінде. Ашы, күміз, о, рейслерді үйрет анайды, Камазман басында, Камазман қоғыты анайды. Рейслерді үйрет анайды. Бен балаларман үйді қазайсыға не, менім шайымды салайын, менімді. Арслан Герей, Паш Гереевич. Строитель, всю жизнь строй командын еткен, заниматься еткен. Ну, ерте қаған ашы, ауырып, ерте қалды. Авам Карасова Қырымхан Якубовна. Откорм база доволу от этанет передовик производства, куда постоянно почет не дед, доска почета до тротанет, постоянно нет, то сессия, то не деп, кадр вирутан, нет этанет, баратанет. Все люди шкурала, я шайда, а вам. Кардашым да тоже строитель, Алик Карасов. Уда строитель, кулугу тет сөйлі не де. Эк сынглым бар, Шаманова Жанна, и Курман Акаева Гульнара. Уда матада кулугу тет кухняда. Жанна каскатта черкескеде кулугу тет. Сөйлі өмір яшуда, қайтып нәтсеңде, со совет яшамында, яшаған заманда еңіледі. Ну, балармыз со заманда туған да, бірек, көп салайды ту, ашы, нелерін әтпей. О заманда садитті, школды ойланмай тәнекті тәнек көтірдатты деп, нәтіге еңіл болатар. Маға, науы мұны қасында айтқандай, маға көп ел қолы ермеу керексізді. Неден сен көтіресінде біз дөртеуінде коммерскейді оқытқамыз. Школға да осын, Киевінде осын, неде осын, қай ерде осын, мен қайда да басын, ну, Украина көп ергемен, Москва, Ленинград, қайық балкормен ерім жоқ, сондан балларға кейін ба келіп, қай ерденде осын тауып, елдасарым сау осынлар, міне, ағаларым айтамады, міне, 4-5 ағамын шықарды, үш апте боламыз, бір аптеміз ерін етілі осын қалды, ашы, міне, 2 ел, 3 ел болады, ауырып сөз әйберге бар атаным, анаған, көтіріп, қайтпеді, міне, ан қардашлары, мал қарайды, әне, қайтсекті, мен дөретінім, балам, ясарым болсын, қызларым болсын, боқ күріп, боқ тазалап, көтір затты, сол советский заманда көргенбіз. Мен ем, әкелемін, нар өздері, кесем, ярдам етемен, көбісін балар етет әнеді. Оғыр язлық көрмейді әнеді. Қой бағып, мал бағып, әнерді, енерді кішкі пасатқамыз бар еді, сон ерді балларымыз баққан солай. Язлықты көрмейді әнеді оғыр. Школ құтылды ма, солай сол, ба, қойда, әнеді, ну, керек еді әші, сонда дей ярдам етеді. 3-4 сыйыр. 3-4 сыйыр қарайтанық. Құрды оқыт жақшын. Сауы жаттен әті тәрек. Ну, сауы осын мәне қоңғыстарымыз да ару. Түмі машалай яшаймыз мәне қардашларым, қоңғыстарым. Бұлайда біз көштік, 88-ші елді мұнда көштік. Мен кенжапай болсам да икон қардашым қалды. Атамман, атам тілеп, сөйтіп иконым тұрсын деп. Біз көптенек қардашларымыз разы болды. Бір өмімізге де бір қаттар қамаймыз. Мұнда көштік. Атам анам сүйінді, көрінді, аяды аптем алды, анақты, икон аптем алды. И со мына пласа қозу болып құлық отып, мен 21-ші ел құлық отым, 22 ел пласа қозу құлық отып. Қайты етен, ой, ғрамбаталарды қайтын әтті етен әкімізді, көп нелер берділер, неде бар,
думадан да правительственный нем девар грамотам ару совхоз деверден е деверд сав совхоз готерлде. Со малларман ермен соман шактак. Йо йо заманда ахшадок йогоде зарплатларды немен алатаны продукт бен алатаны. Продукты итпек булочкалар ман ермен алатаны. Тауп пісіріп, нетіп балларға тауп, анерден нерден соғыз алатпан салыбек неттік. Ну шықтық аша біз адамларда, бізді үйде көтерісті мен алайда көтерісті сүйте ашағын құрып. Біз дұмыз көтерімізді бірде бір-бірімізге ярдам етіп. Ну со бір арызат бар еді, януар қарайтанек. Со януар ман, өзім құлығыман, немен со сиылы, немен бір-бірімізге ярдам етіп сүйтіп ару болды. Со яшауымыз. Еңіл кетті біраз, біраз көйтіп бекту аша, ну, біраз еңіл берілді. Онерде оқуларды бар аша. Халқымызға сау болсын. Бек разыман, бек икон разыман. Сөлі малсайсыз ба? Сөлі малымыз жоқ, қартайғамыз, жастар уже кеткендер, үйде бір ясымыз бар, одан етеді. Ну, бар, бір екі хозяйством бар, прутларым бар, шығынлар қараймыз, қазылар қараймыз, бапи қараймыз. Сөлі баларға да ярдам етеміз, кокус, бапи, өзіміздің хозяйствомыз бар, кішкенекей. Бір екі-үш прутымыз бар, мен қызымда да бар, менде де бар, сол жерде бір-бірімізге ярдам етіп, баға етіп, құлық өтеміз. Ода бір ару қайыр болады үйімізге. Үйті бек сатпасақ та, қот балаларымызға нәрімге ет етсе де, ода ару сөйлеу яшаудан. Адамларға да ярдам болады, өзімнің халқымға да ару болады. Хазрет пен Лена өмір бойы Еркіншахар поселогында яшайдылар. Хазрет көп еллар еміз сапқозында, соң Еркіншахардың секер заводында инженер болып қолға еткен. Лена болса, сөлгі дейінде секер заводта сілейді. Олар екеуді сылытын шайуда болсаларды, сөлгі дейінде келісумен қолға етеділер. Дөрт балады өстіру, оқыту, елбетті еңіл туу. Соның үшін әйелді дайымда қара мал ысыланылар. Лена үй ұлықларын етпе, икон қызы Заира кішкейінен ярдам етіп тұрған. Оның ян қосағы Бай-Бай Исафлардың әйелдерінен. Бұл әйелді ауылда бек сыйлы, мұнда бәрде бек құлық сүйір әдемлер. Соның үшін ясыларға бір тіл таппа еңілі болған. Бұл Заирадың икон қызы Алима Еркіншахардың орта мектебін алтын медальмен құтылған. Заира болса ата-анасына білім емтербия бергендері үшін икон разылығын білдіреді. Бек сағынамыз. Көтірі мамамын папаға бір икон сау ол. Қиын зат көрге ең біз. Бірге құлғытып, бірге алысып, сөйтіп өскіміз біз. Икон қардашымын кішке мені. Сестерен көмін, братиш көмін бірге сөйтіп өскіміз. Қайтам. Мама бек, папа мама бек поддержка маға бізге. Балаларман сирауну аңламайсын да қайт өстірігінді, қайт етігінді. Мама бек помогать еткен маға. Бек. Біз ат болса оға юға. Бұдыре. Қайп орша айтам, всегда рядым, қасымызда. Бірші болса да мама, бұды қайп бетейім, мама қайп нетейім, күтіре қасымда мамам, сау ол бір икон. Қайтам, үй яшауды көрсеткенлер қат яшама керекен. Бірге, бір-бірін аңылап, бір-бірін көтеріп, сыйлап, сөйтіп өскіміз біз. Все равно, сіз айтқандай, советский адамлер дружны еді, бек. Бір-бірін қатынап, бір-бірін аңылап, сөйтіп өседілер все равно. Сөйтіп бізді де өстірген мамам, папа. Икон сау ол. Ну, сен әйелді ең икон, мұны қиын бола ма? Ең икон әйелді бола ма? Бек. Бізді, мен немен, как сказать, душа, или как... Стараюсь, да, каждый на англап, каждый ман сөйлеп, каждый ман бір-бірін не таппаға все равно, поддержка ума хочется. Потому что сондай адам болмай керек әйелді біреу. Мен сондай ба мен. Тыңлайтын әйелдер ме саған? Тыңлайдылар. Оветке зат сау болсын, қардашларым көтірбек тыңлайдылар, бек сау болсынлар. Наверное, понимают, что все-таки... Какие-то мудрые слова говорю или что-то вот хай. Может, пойти. Сенмен кеңеспегері там болыр. Аще, бек. Аще, сорама келедлер, қайтекпен, зәтетекпен деп, сөйнетедлер. Сен Ставропольда сен ешесің? Йоқ, кішкейім. Мен бай-бай сарға барғамын байға. Сау осын ару айел, сау осынлар ару қайнатым, қайнанам сау осынлар. Аще, байымға да сау осын. Яшаймыз, алақауға байға барғамын, онысын шақырға көшкеміз. Мен заводта қолғы өткемен,
бес ел, сон декрет-декрет, и балларман шықтым құлықтан. Мені сөйлі бір ел уже рысты құлғатты мен светті. Адамдар мен ақшалыман светке. Ничего, адамдар мен де құлғатты керек, оларман да бір тіл тауып бірмей керек. Мені са, со, айылды үйренген затларың мені адамдар мен айқаспа ярдам етеді ме? Бек. Бек сөйлеп білемен, қайтып, каждыйна подход, каждыйнан қайты зат айтянда, все равно бек нет это, помогает сильно. Хазреттің қоллары бәрі затқа да ұста, оның өзінің екі кішке көлі бар. Мұнда еркісі балшыбынлар тұтады, бәпилерді, қазларды сақлайды, балықларды өстіреді. Хазрет атайдың бас ярдамшылары, иенлері, олар онан бірді айырылмайдылар, бәрі ұйғылықларын етеділер. Балалар күн бойы телефон мен интернетте отырмасыңлар деп, атайлары оларды көп затқа үйретеді. Бұл әйелде сүйім ем аңламық бас орында тұрадылар.